Жамбыл облысының құрметті азаматы Махмұт Қасымбеков «Жылдар мен ойлар» кітабында Қазақстанның тәуелсіздік формуласы тең мәнді екі ұғымның, азаттық пен жауаптылықтың қосындысы деген. Яғни тәуелсіздік қазақ үшін, Қазақстан үшін жоғары мәнге ие үлкен ұғым. Онда бабаларымыздың жүріп өткен азаттық үшін азапты күндері де, қайсарлығы да, өшпес биік рухы да, өзіне ғана тән адал ақ пейілі де бар. Биыл сол бабалар аңсаған азаттықтың 30 жылы. 30 жылда ордалы ел болдық деп білемін. Құрметті жамбылдықтар, баршаңызды осы мерейлі мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер.